Ануар Сейфуллин Ордабас ауданында газ құбырын тарату жүйесінің құрылысы бойынша атқарылған жұмыстарға ақы төленбегеніне арыздана келген. Айтуынша, бұл жұмыстарға тапсырыс беруші Ордабас ауданының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі жылдың басынан қаржыландыруды тоқтатқан. Себеп, тендерді жеңіске жеткен ДОС ИК жауапкершілік шектеулі серіктестігі ресейлік қондырғыны тапсырыс берушімен келіспей орнатқаны болып отыр. В нашу пользу вышло два раза решение суда. Екі рет соттың шешімі біздің пайдамызға шешілді. Алайда жарты жыл болды. Біз 700 миллион теңгені ала алмай отырмыз. Серіктестікте 140 адам жұмыс істейді. Біздің жабдықтаушы компанияларымыз бар. Олар бізді сотқа беріп жатыр. Шығынға баттық. Сондықтан да құқық қорғау органдарына Нұр Отан партиясына арыздануымызға тура келді. Бізге ұсынған қондырғы қымбат және сапасы жағынан төмен еді. Сондықтан біз ресейлік өнімге басымдық бердік. Бұл жолы қоғамдық қабылдауды жүргізген мәжілісмен Меруерт Айтқажақызы мәселенің мән-жайын анықтау керек деп кесіп айтты. Сол үшін облыстық бас коммуналшыны да Ордабасы ауданы әкімдігінен келген жауапты мамандардың да уәжін мұқият тыңдады. Ордабасы ауданындағы газ тарату жүйесі аса қажет. 19-шы агресс Темірлан елдімекенін көгілдір отынмен қамтиды. Халықтың қауіпсіздігін қамту мақсатында бүгінде талапта қатал. Кәсіпкер отандық қондырғын орнатудың орнына ресейлік өнімді келісімсіз орнатқан. Бұл дауды талқылау барысында мәжілісмен кәсіпкерге жергілікті облыс әкімдігіне қарасты басқарма мен Ордабасы ауданы әкімдігі тарапынан қысым жасалып жатқанын ашық айтты. Енді проблеманы заң шеңберінде шешу үшін атамекен кәсіпкерлер палатасын тартатынын мәлімдеді. Ануар, мен саған визиткамды беремін. Маған хабарласасың. Мен бұл мәселені жоғары деңгейде шешуге ықпал жасаймын. Ал сіздер облыстың жауаптылары жас кәсіпкерлер қателессе, жол көрсетіп қолдау жасаудың орнына қыспаққа алып отырсыздар. Ол дұрыс емес. Елбасы кәсіпкерлікті қолдау, қаржының жергілікті жерлерде тиімді жұмсалуы бойынша үнемі айтып келеді. Жолдауда да осындай мәселелер арналған. Сіздер халыққа қызмет жасайтындарыңызды ұмытпаңыздар. Жалақыларыңызды кәсіпкерлер мен халық төлеген салықтардан алып отырсыздар. Сондықтан әрбір мәселеге адами тұрғыдан қарауларыңыз керек. Заман өзгерді. Адами фактор өте маңызды. Қоғамдық қабылдауды қорытындылаған мәжілісмен осылайша бұл мәселені өз қадағалауына алатынын айтты. Заң баршаға ортақ. Сондықтан үшінші соттың шешімін күтуге тура келеді. Шынар Оразова, Бауыржан Жүсіпов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.